Надежда Максименко Мәскеу қаласынан арнайы Алматыға келді. Сұлулықтың құпиясымен бөліскен танымал визажистен жаңа 2019 жылы қандай түстер сәнде болатынын сұрап білдік. Келесі сюжеттен көрейік. Жақында Санкт-Петербург қаласынан танымал визажист Надежда Максименко француз үйіне қонаққа келген болатын. Дәл осы күні Санқой қазақстандық бикештер өз ісінің шеберінен бет әрлеуге қатысты керек кеңестерді сұрап біліп жатты. Оңтүстік астанамызға алғаш рет келген Надежда ханым қонақтардың сауалдарына жауап беріп қана қоймай тәжірибесімен бөлісті. Макияжды қатты жағудың қажеті жоқ. Кез келген ару табиғи әрі нәзік болып көрінуі қажет. Күнделікті шектен тыс боянуды әдетке айналдырмаған жөн. Екі қасыңызды бірдей етіп бояп, бетіңізге крем жағып, табиғи сұлулығыңызды көрсетіп жүріңіз. Француз үйіне келген қонақтар маманның жұмысына куә болды. Ол жарты сағаттың ішінде арудың бетін әрлеп, табиғи сұлулығын одан әрі айшықтады. Ресейлік маман бет күтіміне байланысты ақыл кеңестерімен бөлісті. Бет күтіміне жақсылап көңіл бөлгендеріңіз абзал. Мысалы, бет терісінің түрлеріне қарай арнайы маскаларды, лосьондарды қолданып, күндізгі және кешке арналған кремдерді жағып жүріңіз. Бетіңіз тегіс әрі мінсіз болу үшін жақсылап күту қажет. Жаңа жылға санаулы уақыт қалды. Бұл күнді әйелдер қауымы асыға күтетіні жасырын емес. Мерекені мінсіз макияж бен тойлау үшін Герлен сән үйінің визажисті қандай кеңестерін ұсынады? Нәзік жандылар үшін жаңа жылдық бейне ол мерекелік киім ғана емес, сонымен қатар әдемі макияж бен шаш үлгісі. 2019 жылы қызыл алтын түстер трендте болады. Макияж кезінде жылтырақ алтын түстес бояу мен ал қызыл ерін далабын қолдануды ұмытпаңыз. Жаңа белестер мен мақсаттарға толы жаңа 2019 жылды әдемі мейкаппен қарсы алу үшін Надежда Максименко ұсынған кеңестерді естен шығармаңыз. Қайталанбас образбен айналаңызға ерекше әсер сыйлап, әр күніңізді мерекеге айналдыру сіздің қолыңызда.